Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздермен өте дәмді қазанда дайындалатын тандыр самсаның жасалу жолымен бөлісетін боламын. Өте дәмді болып шығады. Ешқандай тандыр самсадан кем емес. Менімен бірге дайындап, отбасыларыңызды қуантыңыздар. Алдымен қамырын дайындаймыз. Ұнға тұз, бір жұмыртқа және сұйық май. Бір шай қасық уксус, кез келген уксус бола береді, менде яблочный уксус. Үстінен суымызды құйып, қамыр елейміз. Қамырымызды илеп болдық. Бір жарты сағатқа бөлме температурасына қойып қоямыз. Енді начинкасын дайындаймыз. Етті осылай майдалап төртбұрышты турап аламыз. Ет турамай, орнына фарш пайдалансаңыздар да болады, өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша. Құйрық майды да төртбұрышты етіп турап шығамыз. Үстінен пиязды турап саламыз. Барлығын турап алдық. Енді үстінен дәміне қарай тұз және 30 мг сарыағаш қосамыз. Сарыағаш мұнда біздің етімізді жұмсарту үшін қажет. Қара бұрыш салып араластырамыз. Енді қамырымызды жаямыз. Қамырды жұқа етіп жаямыз. Неғұрлым жұқа болса, соғұрлым әдемі қатпарлы болып шығады. Сармайды ерітіп, жайылған қамырдың үстіне жағып, рулет сияқты ораймыз. Содан кейін орап, холодильникке 1 сағатқа қойып қоямыз. Қамыр 1 сағат холодильникте тұрды. Енді кесіп дайындайтын боламыз. Осылай үлкен-үлкен етіп кесіп шығамыз. Қамырды оқтаумен жайып, арасына начинкасын салып, түйіп шығамыз. Барлығын осылай түйіп шығамыз. Осындай әдемі самса болып шығады. Барлығын түйіп болдық. Қазанды пешке қойып қыздырып алыңыздар. Самсаның бетіне жұмыртқаның сарысын жағамыз. Астына белокты жағып, яғни жұмыртқаның ағын осылай ысып тұрған қазанға жабыстырамыз. Міне қараңыздар, осылай бірден жабысады. Осылай белокқа батырып, жабыстырып шығамыз. Мына қазанның түрін ай деп жүрмеңіздер. Бұл қазан үйде тұрған бұрынғы қолданылмайтын қазан. Тек осындай қазанға ғана жабысады екен. Мен көрдім, үйдегі қазанға жабыстырған едім, түсіп қалды. Осылай бетін жауып қоямыз. Орташа отта пісіреміз. 1 сағатта пісіп шығады. Әр 15 минуттан осылай ауасын шығарып тұрыңыздар, қақпағын ашып. Неге пісіп шықты, қандай керемет болып піскен, қараңыздаршы, иісінің өзі керемет. Енді қазаннан самсаларды аламыз. Міне қараңыздар, астының өзі толық піскен, ішіндегі еті де жұп-жұмсақ болып шықты. Тура тандыр самсадан ешқандай кем емес. Жақындарыңызға, отбасыларыңызға пісіріп беріп қуантыңыздар, ауыз ашарда сауабын алыңыздар. Мінекей, оңай дайындалуда, көріп тұрғандарыңыздай. Менің YouTube каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп кетіңіздер, комментарий, лайк басыңыздар.